Бүлдіршіндерді кішіпейілділік пен әзеттілікке баулы ортақ міндет. Бүгін Дін Мұхамед Қонаев атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасында іс-шара өтті. Кеш көктемнің алғашқы мерекесі алғыс айту күніне орай ұйымдастырылған. Алғыс айту парызым тақырыбында өткен шараға 50-ге жуық түрлі ұлт өкілдерінің бүлдіршіндері қатысты. Дені мектеп-интернаттары мен бөбекшайлардан келген. Мерекелік кеште жеткіншектер өлең оқып, ризашылық пен алғыс айту тақырыбында ән шырқады. Би билеп көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Жеткіншектер шара барысында өз араларында бір-біріне жылы сөздерін айтып, рахмет деген сөзді жиі қолданып, жүздері мейірімге толды. Мерекенің басты мақсаты да осы. Өскелең ұрпақты достық, бір-біріне деген құрмет пен отансүйгіштікке тәрбиелеу. Ал кітапхана қызметкерлері бүлдіршіндерді кітап оқуға баулу керек, өйткені бұл тиімді тәрбие құралы дейді. Дін Мұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы кітапханаға келіп, кішкентай бүлдіршіндеріміздің көп деген ашылмалы кітаптар бар, көп деген қызықты кітаптар бар, халық ертегілері бар. Бүлдіршіндерге біз кітапты оқуға беріп, оқуға тартып, кітап оқуға баулу мақсатында біз осындай іс-шараларды көптеген шаралар өткізіп тұрамыз.